Түркияда сапармен 3 күн болған Рим папасы Стамбулдағы Султан Ахмет атындағы орталық мешітке барып құлшылық қылды. Бұл понтификтің осы лауазымға отырғаннан кейінгі мұсылмандардың ғибадат үйіне бірінші рет кіруі. Қаланың бас муфти Рахми Яранмен бірге бір сапқа тұрған Рим папасы жүзін құбылаға бұрып 2 минут мінәжат еткен. Понтифик қазір Ватиканға қайта оралды. Ол жол бойы ұшақта да сұхбат беріп, лаңкестік әрекетпен исламның үш қайнаса сорпасы қосылмайды деп мәлімдеді. Осы аймақтаған емес, сондайға Африкадағы ланкестік әрекеттерді көрген адам, егер бұл ислам болса, менің ашу ұзамды тудырат деп шыға келеді. Осылайша көптегі мұсылмандардың көңіліне қаяу түседі. Көпшілік біз содыр емес, біз пайғамбар жеткізген Құран бейбітшілік кітабы дейді. Менің де айтарым, ланкестіктің исламға еш қатысы жоқ.